Осы жазғы олимпиада ойындарын өткізетін қаланы сарапқа салып жатқан Малайзия еліне қатысты тағы бір ақпарат. Кеше Реньон аралында табылған ұшақ қалдықтары осыдан бір жылдан астам уақыт бұрын ұшты-күйлі жоғалған малайзиялық Боингке тиесілі. Бөлшектеріндегі сериялық номер техникалық сараптамаға сәйкес келеді. Францияның бұқаралық ақпарат құралдары осындай мәлімет таратты. Ұшақ қанатының бөлшегі одан әрі зерттеу үшін Тулуза қаласындағы әуе аппараттарын зерттеу бюросына жеткізілмек. Естеріңізге сала кетейік, Малайзия әуе компаниясына тиесілі Боинг өткен жылы 8 наурызда Куала-Лумпурден Бейжіңге ұшып шығып орта жолда радардан жоғалып кеткен еді. Әуе кемесінде экипажды қоса есептегенде 239 адам болған. Егер бұл қалдық аталған шаққа тиесілі екен дәлелденсе, ол бұл шынында маңызды олжа болмақ. Бұл бізге үлкен үміт береді. Бәрі расталса, біз сол аймақтағы іздеу жұмыстарын жалғастыра бермекпіз. Осыған дейін 120 000 шаршы шақырым аумақты қарап шықтық.